Тәуелсіздік мерекесіне орай, Мерке ауданында салтанатты жиын өтті. Онда ауданның өсіп өркендеуіне атсалысып жүрген бірқатар азаматтардың мерейі үстем болып, құрметке бөлінді. Ауданда өткен мерекелік іс-шараға облыс әкімінің орынбасары Дәулет Кәрібек қатысып, меркіліктерді құттықтап, Қазақстан Республикасының тәуелсіздігіне 30 жыл мерекелік медалі және халық алғысы медалімен азаматтарды марапаттады. Біздің алдымызда осы бекітілген өзінің стратегиямыз бар, оны жүзеге асырушы мемлекет басшымыз бар. Осы біз жақсылығын арнарата жалғастыра алып кету керекпіз деп ойлаймын. Тәуелсіздік құтты болсын. Барлықтарыңыздың өздеріңізге және отбасыларыңызға денсаулық, бақыт, жаңалықтарыңызға шаттық тілеймін. Ел дамуы жолында адал қызмет атқарып жүрген дара тұлғалар жыл сайынғы дәстүр бойынша тәуелсіздік күні қарсаңында ұлықталды. Аудан әкімі де бірқатар азаматтарды еңбек жолы өскелен ұрпаққа жақсы үлгі болсын деген мақсатпен мерекелік медальдар, облыстық және аудандық марапаттарды салтанатты түрде табыстады. Сапаржамал Оразбекова, Альбина Советхан, Еркін Жасыбаев, Жамбыл Ньюс, Мерке ауданынан.